Республика күніне орай көк туымыз бүгін Алатаудың шыңында да қалықтады. Салтанатты рәсімді көруге келгендердің басым бөлігі жастар. Шаһардағы 20 университеттің 3000-ға жуық студенті жалаудың желбіреуін тағатсыздана күтті. Ән-ұранның орындалуымен бірге қанатын күнге сүйгізген қыран бейнелі байрағымыз көкке көтерілді. Араға 13 жыл салып, биыл ғана ұлттық мереке ретінде қайта жаңғырған республика күнінде ұйымдастырылған салтанатты рәсімге желтоқсаншылар да қатысты. Бүгін қазақ елі мемлекетінің туының именно мына осы жерде көтерілетіні, мынау биіктен, тау бөктерінен, медеу шапқалынан ол бір керемет әсер береді. Бұл керемет дүние. Мінекей, қараңызшы айналамызға. Қандай қуаныш, жастарымыз қалай қуанып жатыр. Бұл біздің болашағымыз. Біздің маңызды, осы ұрпағымыздың болашағы. Республика күні биылдан бастап тойланатын болды, қаншама жылдан бері. Осы республика күні жыл сайын дәстүр болса деген ниеттем, жалпы өз басым қолдайым. Бүкіл Алматы жастары барлығы қолдайды. Жалпы Алматы қаласындағы ең үлкен тоғызы медеуде ғой. Осы ту көтеру рәсіміне бүкіл Алматы жастары атсалысып, көмектесіп жатыр.